Австралияның батыс Иерусалимде Израильдің астанасы ретінде тануы израильдік биліктің шамына тиді. Олар қаланың қос бөлігін ажыратып қарауға болмайды деп мәлімдеме жасады. Сонда израильдік тарап Австралия бұл қателігін тез арада түзететіндіктеріне сенім білдірді. Австралия Израильдің байырғы және ең жақын досы. Біздер олардың Иерусалимнің тағдырына байланысты қабылдаған шешімдеріне разы болып отырмыз. Олар Иерусалимді Израильдің астанасы ретінде мойындады. Алайды өкінішке орай, олар қателік жіберіп алды. Қала шығы және батыс деп бөлінбейді. Иерусалим бір бүтін. Израиль Иерусалимнің барша бөлігіне иелік етеді. Канберра болса, Иерусалимді сауда және үкіметтік қорғаныс саласын ашуды жоспарлап отыр. Олар елшілікті ресми түрде шахарда елорда деп бекіткен кезде көшіреміз дейді. Сондай-ақ Австралияның үкімет басшысы Иерусалимнің оңтүстік бөлігін болашақ Пәкістанның астанасы ретінде қолдайтындықтарын да жеткізді. Австралия қос елдің шешімін қолдап, қауіпсіздік кеңесінің резолюциясын ұстанатындықтарын көрсетіп отыр. Бұл қос тарапқа да тиімді шешім. Иерусалимнің статусы қос елдің арасындағы көптеген жыл бойы шешілмей келе жатқан түйткілді мәселе. Бірнеше ай бұрын американдық президент елшілігін Тель-Авивден Иерусалимге көшірген еді. Бұл күллі араб әлемінің сынына ұшырады. Естеріңізге сала кетейік, Австралия Азия елдерінің ішіндегі Малайзияда американдық президенттің шешімін сынға алған еді. Олар қаланы бөлуге болмайды деседі. Сол себепті шаһар палестиналықтарға тиесілі болу керек деген позицияны ұстанған еді. Жапонияның солтүстігінде орналасқан Саппоро қаласында жергілікті полиция мен өрт сөндірушілер кешкісін көңіл көтеретін папта орналған қызыл жалын неліктен орналғандығын зерттеп жатыр. Өрттен 42 адам зардап шегіп, ғимарат құлаған, сондай-ақ көрші дүкендер мен кафелерге де залал келіпті. Жарылыстан соң өрт орналған, қазіргі таңда оны сөндіру мүмкін болды. Шұғыл түрде зардап шеккен азаматтарды ауруханаға апарды. Бір адамның беті күйіп қалған, алайда өміріне келетін қауіп жоқ. Қалған науқастардың жарақаты жеңіл. Жергілікті бақ өкілдері өрттің орын алуына пропаны бар баллон себеп болуы мүмкін дегенді айтады. Куәгерлердің сөзінше, жарылыстан соң олар газдың иісін сезіпті. Алайда полиция мен шенділер мұндай шешімді шығаруға әлі ерте деседі. Кикода жаңалықтар агентствосының мәліметінше, өрт сөндіру инспекторлары бұл ғимаратты 2 ай бұрын тексерген. Сол кезде олар азаматтарды өрт болған кезде эвакуациялау қиын болатын және электр тоғының тұйықталған кезде сигналдың жоқтығын анықтапты. Францияда демалыс күндері мыңдаған азамат жалпы халықтық наразылық шарасына шықты. Сары жилеттің қозғалысы 5 апта бойы елдің астанасы мен өзге қалаларда ұйымдастырылып жатыр. Өзге аптадағылардай бұл жолы да полициямен қақтығыс орын алды. Эммануэль Макронның қабылдаған шешіміне қарамастан азаматтар оның отставкаға кеткенін қалайды. Президент жанар жағармайдың бағасын қымбаттатуды жоспарлаған еді. Кейін ол бағаның қымбаттауы 6 айға дейін шегеретіндігін айтты. Сондай-ақ ол ең аз жалақыны өсірем деп уәде берді. Ресми дерекке көз жүгіртсек, Францияда орын алған наразылық шарасына 33500 адам қатысқан. Өткен жылы бұл шараға 77000-дай азамат атсалысқан екен. Парижде наразылық шарасына қатысушы азаматтардың саны 2000-ға жуықтапты. Олар түрлі ауданда және арнай топ болып жүріп өткен. 148 адам тұтқындалып отыр. Туристердің көңілі қалған. Олар Парижге серуендеуге келіпті, бірақ олар нағыз әскери қимылға тап болған. Біздер таңертең келіп едік, алайда қонақ үйге жете алмадық. Себебі барлық теміржол станциялары мен жолдар жабық. Біздер 3 сағат дегенде әрең жетті. Таксистер апармады. Елесей алаңындағы барлық дүкен жабық. Біздер Триумфальды аркаға бара алмадық. Оның айналасында фургондар көп. Сары желеттің қозғалысы қарашаның аяғында басталды. Сол кезден бері Елесей алаңы наразылық шарасының орталығына айнала білді. Оңтүстік үндістандық Картанака штатында жаппай азаматтар тамақтан уланып қалды. Салдардан 11 адам қаза тапты. Олардың қатарында 2 бүлдіршін бар. Тамақтан улану дүние жоралғы барысында орын алыптымыз. Азаматтар томат қосылған күрішпен тамақтанған. Жүздеген адам аурухана керуетіне таңылған. Кейбір науқастардың жағдайы ауыр деп бағаланып отыр.
11 адам қаза тапты. 93 азамат ауруханада емделіп жатыр. 29-ы аппарат арқылы демалуда. Майсурдың ауруханасы тәулік бойы жұмыс жасап жатыр. Храмның қасында бірнеше өлген ит пен қарғаның мүрдесін тауыпты. Жергілікті бақ өкілдерінің хабарлауы бойынша бұл тамақ пестицидтерге толы болған. Алайда полиция өкілдері қандай да бір шешім шығаруға әлі ерте дейді. Оқиғаға байланысты екі азаматтан жауап алынған. Штат билігі қаза тапқан жандарға 500 мың рупий болатын өтемақы төлеп береміз деп уәде беріп отыр. Бұл 6000 евроға жуықтайтын қаражат. Үндістандағы Марап ауылының маңында жатқан көлді жедел түрде құрғатуда. Оған бұл көлге адамның иммун тапшылығы вирусына шалдыққан әйелдің батып кеткені түрткі болды. Жуырда АИТВ-ға шалдыққан әйел бұл көлде өз-өзін өлтірген соң адамдар одан су ішуден бас тартып отыр. Олар көлдің суын сорғылауын талап етуде. 36 жасар әйелдің мәйіті бұл жерде бір апта бұрын табылған еді. Ауданы 13 гектарды құрайтын су қоймасынан мыңнан астам адам ауыз су пайдаланып отыр екен. Жергілікті тұрғындар АИТВ дерті су арқылы берілмейтінінен хабардар. Сонымен қатар аталмыш вирустың өлі денеде тіршілік етпейтіні де түсіндірілген болатын. Алайда халық бұған қанағаттанбай, биліктен суды ауыстыруды талап етуде. Ауыл тұрғындарына офицерлер тобы жіберілді. Олар тұрғындарға суды алдымен сараптамадан өткізіп, кейін қолдануға жарамды болған жағдайда сорғылауды қажет етпейтінін түсіндірулер қажет. Десек те, адамдарды әйелдің АИТВ дертіне шалдыққаны алаңдатады. Жүргізілген сараптама нәтижелері судың ауыз су мақсатында қолдануға жарамды екенін дәлелдеді. Медициналық есептер дұрыс шығар, десек те, жергілікті тұрғындар бұған қанағаттанбайтынын жеткізуде. Олар ауыл кеңесіне қажет етсе, көлді өзіне алып қалуын, ал халыққа суды канал немесе өзеннен алатынын хабарлады. Сөйтіп, ауыл тұрғындарының талабына сай суды сорғылауда. Аталмыш операцияның құны әзірше хабарланған жоқ. Округ әкімшілігінің сөзінше, бір апта ішінде көлге көршілес каналдан жаңартылған су жіберіледі. Танысып қойыңыз, бұл Том. Оның міндеті химикаттар мен тыңайтқыштардың шығындарын азайту болып табылады. Ол арнайы әдіс бойынша Гэмпшир ағылшын крафтығындағы жүйектерді аралап, арамшөптер мен зиянкестерді іздейді. Бұл үшін GPS, жасанды интеллект пен санды карталарды жасағыш технологияны қолданылады. Меніңше, кей жағдайларда фермерлікпен айналысу табыс көзі болатындай ауқымды емес. Британдық фермерлерге сапалы әрі қолжетімді азық-түлік алғысы келетін сатып алушылар тарапынан қысым көрсетіледі. Климат ауысып, азықтарды өсіру қиынға соғуда. Small Robot Company өзінің кішігірім стартапын ұсынды. Сонымен қатар тағы екі роботтарды да жасақтауда. Бірі жерді жыртпай ақ топырақтың қажетті тереңдігіне тұқымды ексе, екіншісі тыңайтқыштарды түбірге дейін сеуіп, арамшөптерді лазермен жоятын болады. Мұның барлығы шығындарды азайтады. Фермер өздігінен әр өсімдікті жеке-жеке тексеріп жүре алмайды. Бұлай тек жасанды интеллектке ие, үздіксіз жұмыстанатын робот қана жасай алады. Әзірше фермер өзінің егістігінің жүздеген суреттерін қабылдауда. Кейін олар арнайы Вилма жүйесіне енгізіледі. Сөйтіп жергілікті жердің картасы жасалынады. Компания өзінің роботтарын ай сайын жалға беруді жоспарлауда. Олар сатылымға да қойылады. Дегенмен нарықта аталмыш машиналардың пайда болуы жақын арада жүзеге аспайды. Бенгал шығанағының жағалауында орналасқан Канара елді мекенінде Үндістандағы ең ірі халықаралық құмнан жасалған мүсіндер фестивалі өткізілді. Көпке шыдамайтын, алайда керемет мүсіндерді жасауға әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған 100-ден астам шеберлер жұмылдырылған. Мұнда Америка Құрама Штаттары, Нидерланд, Испания, Шри-Ланка мен Жапониядан мүсіншілер жиналды. Сонымен қатар бұл жерде Үндістанның штаттарынан 10 шебер келді. Мүсіншілер өз туындыларын теңізге, өнерге, тіпті әдебиетке арнаған. Жергілікті шеберлер құмның көмегімен үнді дәстүрлерін бейнелеген. Үздік деп танылған мүсіннің авторы 1,500 доллар сыйлыққа ие болады. Мен алғаш рет құмды мүсіндер фестиваліне келдім. Олар үлкен әсер қалдыруда. Үнділік шеберлер де шетелдіктер де барын салып тырысқан. Шеберлер арасында американдық Дэн Даблдей секілді танымал мүсіншілер бой көрсетуде. Мұнда бәрі керемет, барлығы қызықты әрі көңілді өтті. Адамдар сондай мейірімді, олардың арасында жүрудің өзі бір ғанибет.
Құмды мүсіндер фестивалін Ариса штатының туризм комитеті ұйымдастырған. Ол үнді-билерін арналған ірі фестивалге арналып өткізілуде. Қос шара жылма-жыл 90 айында өткізіліп, мыңдаған туристерді жинайды. Брендікті үйлер, қанттан жасалған жолдар, тіпті конфеттен жасалған арқан жіптер. Бұл Лондондағы Виктория мен Альберт мұражайында бой көтерген болашақтың үйінің үлгісі. Ол түгелдей жеуге жарамды. Оны нағыз сәулетшілер, дизайнерлер мен инженерлер жасап шығарған. Бұл әрекетмен олар қала құрылысының қызықты әрі тәтті де бола білетінін түсіндіргісі келген. Біздің брендіктермен жұмыс істегеніміз қызықты көрінуі мүмкін, алайда бұл іс біздің күнделікті айналысатын ісімізге ұқсас. Егер брендіктерді құрылыс материалдары секілді көңілді күйде қолдана білсек, бұл пайдалы іс деп ойлаймын. Бұны жобалаудың өзі өте көңілді өтті. Мұнда 60-қа жуық құрылыс үлгілері бар. Тақтайшалар мұнда келушілерді үйде тамақтанбауға шақырады. Қала құрылысшыларының ойына сәйкес, брендікті мегаполис экологиялық жағынан таза әрі инклюзивті. Лондонның архитектуралық компанияларының бірі баспанасыз қалғандарға арнап брендікті үйді салған. Аталмыш компания мұндай үйлерді шынында да британдық қайырымдылық ұйымы үшін салады. Басты идея Рождестволық ертегіні ұмытқан жандарда үміт отын жағу еді. Мұнда баспанасыз қалған жандар үшін Рождество мерекесін қарсы алатын орын тауып беретін ұйымдар да бар. Брендікті үйлердің арасында робот құрастырған павильон да бар. Көрмеде аталмыш туынды алғаш рет таныстырылуда. Брендікті жәдігерді сәулет мұражайы әзірлеген. Ол мұндай үйшіктерді жыл сайын Рождество кезінде жасайды. Айта кетелік, көрменің есігі 6 қаңтарға дейін келушілер үшін айқара ашық болмақ.